өмірлік стажымның кейінгі 25 жылығында осындай жағдайда жүрмін. Неге біз осындай нәрсеге біз көп көңіл бөлмейміз? Өйткені өмір бойы острый процесті больницада емдеу арқылы біздер соның бәрін бетін штукатурить етіп қоямыз. Содан кейін ол штукатурить еткен острый процесс хронический состояниеға кетеді. Соған мәз боламыз да жүре береміз. Мен өмірімде дәрі ішпеген адаммын, дәрігер болсам да. Сонда мен ертерек түсіндім бұның бат деген нәрсені, органикалық нәрсе деген нәрсені мен ертерек түсіндім. Дәрігер болып жүріп, бір санаторийдің бастығы болып жүріп, сол жерден бастап изучать етіп, осы органикалық лечениеге бекерден бекер келгем жоқ. Сол үшін қазір менігі мамандығым органикалық лечение, гирудотерапия, осындай аюрведа дейміз, магний водород, мінекей 2 жыл болды осымен заниматься етіп жатырмын. Магний деген не? Бізде ағзада, егер ағзаны бір адамның ағзасын 12 система деп алатын болсақ, 12 система бәрі бас, құлақ, бауыр, өкпе деген сияқты ғой, солардың бәрінде орган болады. Әр жеке-жеке органдар. Сол органдардың әр қайсында жеке-жеке клеткалар болады. Сол клеткалар қандай жағдайда болып жатыр, біз бүгінгі күнде соның результатымыз. Егер клеткамыз таза болатын болса, ішіне минералдар кіретін болса, микро-макроэлементтер, витаминдер кіретін болса, онда клеткамыз күшті жұмыс істейді. Біз сол соответствующий өзіміздің түрімізді содан көреміз. Ал егер жаңа клеткаларымыз засорять ететін болса, ол жерде шлак болатын болса, токсиндер болатын болса, даже онкологический клеткалар жаңағы клетканың ішінде болатын болса, каждый раз күніне миллион клетка бізде жаңарып отырады. Жаңарған кезде жаңағы больной клетканы туады, жаңағы дені сау бала туады деген сияқты. Ал жаман клетканы туады, жақсы клетканы туады. Сол кезде жаңа клетка неге засоряется? Өмір бойы біз қанымыз